Бұл сыр елі Қызылорда қаласының 200 жылдық мерейтойы. Қасиетті Қорқыт бабамыздың мекені, еліміздің рухани орталығы саналатын Қызылорда небір өтпелі қилы кезеңдердің куәгері. 1818 жылы негізі қаланып, Байырғы атауы Ақ мешіт болған қоныстың қазақ тарихы сахнасында алар орны ерекше. Биылғы жыл тәуелсіз Қазақстан үшін, біздің киелі сыр ел үшін өте бір ерекше жыл болып тұр. Өйткені елордамыз астананың 20 жылдығы күнмен тұспас келіп жатқан біздің сыр елінің бас шаһары Қызылорда қаласының 200 жылдығы мерейтойы бүгінгі күні тойланып жатқан жайы бар. 28 қыркүйек күні үлкен іс-шара өтіп осы қаламызда соған мәсі сыр елінде қызмет істеген, сыр елінде сыртта жүрген азаматтардың бәрі шақырылып осы тойдың төрінде болса деген ойлар бар. Тәуелсіздік алған жылдардан бастап қаланың көлемі бірнеше есеге ұлғайып, халқының саны өсті. Әлеуметтік нысандар мен тұрғын үйлер, демалыс орындары көп деп салынды. Сыр жұртшылығының көкейін қуаныш кернегені де заңды. Мен Қызылорда қаласының тумасымын. Туғалы беріп осы қалада тұрамын. Күн сайын осы қалада болып жатқан жаңалықтарды көзбен көреміз, соған қуанамыз. Біздің университетте осы қаламыздың 200 жылдығына байланысты көптеген тиімді, тартымды тағылым шаралар өтіп жатыр. Сондықтан мен жерлестеріме қаламыздың 200 жылдығы құтты болсын. Қаламызды көркейтуге бәрімізді атсалыса берейік дегім келеді. Қазіргі таңда мерекелік шараларды дайындау мен өткізуді екі негізгі бөлімге бөліп, тойлау мерекелері басталды. Қызылорда қаласының 200 жылдық мерекесін атап өтуіміздің өзі өткеннен өнеге алып, бабалардан қалған бай мұра мен асыл құндылықтарымызды ертеңгі ұрпаққа аманаттау болып табылады.